Привет! С вами ваши ведущие Тимурбекова Алина, Абикенов Адиль и Мар Арен. Месяц мая подошел к концу, а это значит, что пора подвести итоги. Ивент мини-канала sizde puanlar karşıladı. And today we're gonna sum up the results of this month. Этот месяц стал заключительным для школьников. Бірақ біздің ай 9 мамырға сәйкес 4 мамырда өткізілген. 1941-1945 жылы біздің есімізде атты кітап көрмесінен басталды. Besides, there was a book fair елі келген Ақа Унеге. А 6 мая мы всем колледжам поздравляли наших мужчин, защитников Отечества. Мамырдың мейрамдарға жомарт екенін бәріміз білеміз. 7-ші, 8-ші, 9-ші, 10-ші мамырда біз жақсы демалып үлгердік емес пе? Yes, Alina, you're right. These days I have a really good time. Ребята, это еще не будет оставляться, ведь впереди у нас много интересных событий. Біздің еріктілер колледждің ең белсенді студенттері 14 мамырда ізгі істер марафоны ұлттық жобасы бойынша Академия Добра еріктілер клубының мүшелері көктемнің жылы күндері жатақхана айналасына 50-ден астам көшет отырғызды. As all we know, on May 20th was the start competition among the first student class about presentations. We hope that everyone of you has taken part in this competition and final results were known on 27th May. 20 мая начались контрольные срезы. Все ли были готовы? 21 мамырда тегін тамақтану комиссиясының отырысы өтті. Семья – это самое дорогое, что есть у нас. Как ты думаешь, когда мы отмечаем День семьи? 31 мая? Ты права, Алина. 31 мая состоялся объединенный классный час, посвященный Дню семьи. Осылайша, осы айды да қорытындылады. Бүгін Event видеоканалы сізбен бірге болды. До новых встреч!